Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Елдос Колобоктың бұрыннан танимын және сыйлаймын. Мына видеосынан кейін оны мүлдем сыйластығым 2 есеге арта түсті. Яғни жағдай айналып кеткен Елдос емес. Иә. Отырып екеуміз сөйлестік. Сол кезде айттым, ол да біреудің өмірі. Мен біліп тұрып айтпай үйленіп алу ол дұрыс емес. Мен открыто айттым, менде типа осындай диагноз шығып тұр, яғни ертең бізде бала болады болмайды. Мен білмеймін, потому что мен енді үйленіп, ол үшін бір қатынасқа түсу керек шығар, баланың болатын болмайтын болу үшін. Сондықтан біздің өміріміз кейін гүл бола ма, күл бола ма білмеймін. Бірақ мен не жеймін, соны жейсің, мен не жеймін, соны жейсің. Бірге қиындықты да, жақсылықты да бірге көреміз дегенге дайын болсаң, кеттік. Деп әйеліме ұсыныс тастадым, ол жылады. Жоқ деген жоқ. Келісімін берді. Иә дегенде жоқ. Жоқ, ол просто жылады. Сосын мен келесі күні датасын айттым, мен мына күні алып қашып кетемін деп, сол күні алып қашып кеттім болды. Сен бұл диагнозды қай уақытта білдің, қалай білдің? Және қалай қабылдадың? Қалай білдің? Яғни ауырдым. Операцияға түстім. Үлгердің келіп, айтпесе өліп кететін едің деді. Маған сондай не қатты ауырды. Ойшым бұтым ауырды. Валикация бір бәле де ойлайсың ғой енді. Бардым, сөйтсем, срочно операция, сенде опухоль болып кетуі мүмкін деген нәрсе айтылды. Операция жасалды. Операциядан шықтым, шыққан кезде айтты, сенде что-то не то, яғни сенде типа бедеуліктің признактары бар деп айтты, сенде бала болмауы мүмкін деп. Яғни тағы тексеріліп көресің ғой, операциядан кейін кішкене восстановление болсын, может қазір сөйтіп тұрған шығар деген сияқты нәрсемен, примерно олар бәлем бәрін біліп тұрса да, мені сәл-сәл алдап басынан үміттендіріп шығарып салды. Үміттендіріп шығарып салды. Ол кезде мен 21-демін ба? Қазір 31-дем. 10 жыл еді. 10 жыл бұрын. 10 жыл бұрын. Сөйтіп сол диагнозбен жүрдім. Яғни, қалай айтсам екен, аппарат істеп тұр, жұмысын атқарады, белгілі сұйықтық па бөлінетін шығады, бірақ ол шыққаннан пайда жоқ болып тұр, данный момент. Балаға айналмайды. Балаға айналмайды. Күші жоқ, нөл болып тұр. Сонымен анаған барасын, шетелге де бардық. Шетелде біз жүрген кезде бәрі ойлайды бізді андай